Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың қатысуымен өткен телекөпір туралы арнайы шығарылымды бүгін сағат 22:00-де Хабар 24 арнасынан көре аласыздар. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев алтын сапа сыйлығымен парыз байқауының жеңімпаздарын марапаттады. Биыл президенттің арнайы сыйлығына үздік индустриалды жоба номинациясы бойынша атыраулық Атырау мұнай мас жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, үздік инновациялық жоба аталымы бойынша оңтүстік қазақстандық Химфарм акционерлік қоғамы және сапа көшбасшысы номинациясы бойынша павлодарлық Қазақстан электролиз зауыты ие болды. Ал парыз байқауының бас жүлдесі батыс қазақстандық Ақсай газ сервис компаниясына бұйырды. Сапа саласындағы жетістіктер үшін берілетін ұлттық марапатқа биыл 100-ден астам кәсіпорын үмітті болды. Ал бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі жөніндегі парыз байқауына 500-дей өндіріс ошағы қатысты.